Кір. Құда сәлеметсіз бе? Кіруге бола ма? Айсұлу ханым, кіріңіз. Қалыңыз қалай? Раушан бөлмесіне кетіп еді. Жоқ, маған сіз керек едіңіз. Мен сізге келдім. Не болып қалды? Тыныштық па? Неге жылайсыз? Не болды? Маған сіздің көмегіңіз керек. Ұят болса да сізге келіп отырмын. Жыламай айтсаңызшы, не болды сізге? Әлде дәурені шақырайық? Жоқ, керек емес. Сізбен сөйлесуім керек. Не жайында? Мен далаға шығудан қалдым. Елдің бәрі Раушаның жағдайын білетін сияқты. Бәрі мені өсектейді. Осы жасқа келгенде бұндайды көрем деп ойладым ба? Таныстарымның бәрі менен теріс айналды. Бас қосуларға мені шақырмайды. Барып көңіл көтеруге ұялам. Жақында біреу Раушан күйеуге тиді ғой дегенде кірерге тесік табылмай кеттім. Маған көмектесіңізші. Мен бәрін жақсы түсіндім, бірақ менен қандай көмек керек? Менің жүзім жарық, еңсем тік болсын десеңіз, Раушанды келініңіз етіп кіргізіп алыңызшы. Тезірек тойын жасайықшы. Бала сіздердік екені анық. Басқа не керек? Мені қара бет болсын демесеңіз көмектесіңізші. Бірақ енді... Зәуреге ғана айтып қоя салар едім. Әйелді әйел жақсы түсінеді. Бірақ мен сізге келіп отырмын. Сіз ер адамсыз. Отағасы бұл мәселені тезірек шешет деген үмітпен. Айсұлу ханым, мен түсіндім. Бәрі ойдағыдай болады. Уайымдамаңыз. Рахмет сізге. Құда, ой, әзірден бастап үйрене берейін дегенім ғой, көңіліңізге алмаңызшы. Мен қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай тәрбиелеп едім. Әкесіз өсті. Сол үшін де еркелетіп жібердім. Бұлай болады деп кім ойлаған? Балалардың өздерінің жоспары бар екенін кім білген? Мен сіздің уақытыңызды алмайын. Рахмет сізге. Сау болыңыз, рахмет.